Елімізде үш ауысымдық мектеп проблемасы өзекті. Оны шешу мақсатында 2025 жылға дейін 1000 білім ордасы салынады деп жоспарланған. Алматы облысының аудандарында да бұл бағыттағы жұмыстар қызу. Әсіресе, алып мегаполис іргесіндегі халық тығыз орналасқан елді мекендерде мектептер құрылысы қарқынды жүріп жатыр. Іле ауданы Боралдай кентіндегі 5 мектептің үшеуінде оқушылар үш ауысымда білім алады. Бұл мәселені шешу үшін өткен жылы кентте 1500 балаға арналған жаңа мектеп құрылысы басталған. Жергілікті атқарушы билік өкілдерінің айтуынша осы жылдың екінші жарты жылдығында білім ордасы қолданысқа беріледі. Оған 4,5 миллиардтан астам қаржы бөлінген. Мектеп негізі 3 блоктан тұрады. Ол біздің 3 учебный блок, және де 3 административный блок. 4-5 административный блок есептеледі, ал 6 блок ол үлкен спортзал. Қазіргі таңда ішкі жұмыстар жүргізіліп жатыр, толығымен отделкамыз, ішінде толығымен 100% жұмыстардың бәрі жүріп жатыр. Қазір кішкене ауа райына байланысты сыртқы жұмыстар сәл-сәл тоқтап тұр, бірақ олар да бұйырса осы ақпанның аяғында уже жүре бастайды. Кентте мектеп құрылысынан бөлек кәріз жүйесінің құрылыс жұмыстары да қолға алынған. Оған былтыр 550 миллион теңге көлемінде қаржы бөлінген. Жергілікті атқарушы билік органдарының сөзінше бұл екі кезеңнен тұратын құрылыс. Біріншісінде кәріз жүйелері негізгі магистраль бойынша жүргізіледі. Ол маусым айының соңына дейін аяқталады деп жоспарланған. Проектом предусмотрена прокладка 9,5 километров. Жоба аясында 9,5 километрді қамтитын 170-ке жуық тұрғын үй мен 100 нысан аумағына кәріз жүйелерін жүргіземіз. Қазір жұмыстар Ломоносов көшесінде жүргізіліп жатыр. Жалпы кәріз жүйелерін орнатуды өткен жылдың қазан айынан бастағанбыз. Осы жаздың соңына қарай бітіреміз деген ойдамыз. Боралдайда жаңа нысандар салу мұнымен тоқтамақ емес. Биыл кенттегі көшелерді абаттандыру, балаларға арналған алаң орнату мен басқа да құрылыс жұмыстарына қомақты қаржы бөлінген, деді Данияр Қоңырбаев. Абаттандыру бағдарламасы аясында көп жылдан бері шешім таппай жатқан бір мәселе, жаңағы футбол алаңы, стадион дейміз. Бұл жеке меншіктің қолында болған. Былтыр келісім шарт арқылы айтып келісіп, өкіметке өткіздік, әкімшіліктің балансы өткіздік теңгеріміне. Соның арқасында міне биыл 39 миллион қаражат бөлінетін болды. Осы футбол стадионын жаңалайтын болдық, күрделі жөндеу өткізетін болдық. Сонымен бірге тағы да бір осы абаттандыру аясында аллея дейміз. Мына жаңадан салынатқан мектептің қасынан 300 метр тұратын аллеяға аллея жасалатын болды. Оған да қаражат бөлінді. Бұл қаражат сомасы 55 миллион теңге. Ақбота Оралғызы, Абылай Құттықбай, Жетісу арнасы, Алматы облысынан.